Ұлыбритания Газа секторына гуманитарлық көмек үшін қосымша 19 миллион фунт стерлинг бөледі. Бұл туралы халықаралық даму министрі Аннелиза Додс Каирдегі конференцияда мәлімдеді. Сөйтіп, корольдік аударған қаражат көлемі бас аяғы 99 миллион фунт қалғаяды. Оның 12 миллионы біркен тұрайымының гуманитарлық сауалдарды үлестіру басқармасы мен дүниежілік азық-түлік бағдарламасында аударылады. Бұл тұрғындарды ауыз су, азық-түлік және дәрі-дәрмекпен қамтамасыз етуге жұмсалады. Министрдің сөзіне қарағанда бөлінген қаражат палестиналықтарды бар жоғы бір ай қажетті ресурстармен қамтуға ғана жетеді. Сол себепті аймақты қақтығысты шұғыл тоқтату керек дейді. Айта кетейін, кездесуден кейін корольдік министрі ресми өкілдермен өзара келісімге келу үшін Израильге бармақшы.